Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Карантин жағдайында эфирде сіздермен сауда алаңы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Диас Оразов. Шикізат нарығын қайта қалпына келтіру аясында Касси индексі 0,4% төмендеп 2214 пункт кезеңесті. Сәуір айының басынан бері индикатордың берулік трендте жылжуы байқалды. Көрсеткіштің өсуінде индекс қоржындағы 6 акция бағасының қымбаттауы әсіретті. Бүгінгі күннің жалғыз өсуі үшін Казмиралсының қарапайым акциялары бастады. Бір акциясының құны 4,2% қымбаттап 2120 теңгеге теңесті. Бұл дегеніміз 2020 жылдың 6 наурызындағы шабуыл деңгейіне қайта оралуы. Бұған қоса Лондон тауар биржасындағы мыс бағасы 3 апталық максимумға жақындап келеді. Қазақтелекомнан басқа ағымдағы сауда күнінде бағада өзгеріссіз өткен индекс қоржынының барлық басқа өкілдері қызыл аймақта қалды. Қаржы нарығына келетін болса, Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің базалық ставкасы шұғыл төмендегеннен кейін ақша нарығының ставкалары 9% шамасында жоғарыландырылды. Мемлекеттік құнды қағаздар мен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы 34% пунктке жоғарылап, жылы ставкасы 9,1% құрады. Ал бір күндік доллар своптары 1% пунктке өсіп, жылдық ставкасы 9%-ға тең болды. Жалпы теңгелік өтімділіктің тарту көлемі 303 миллиард теңгені құрап отыр. Валюта нарығында доллардың теңгеге шаққандағы бағамы Қазақстанның қор биржасы Касси-дегі сауда қорытындысы бойынша дүйсенбіге қарағанда 0,4% жоғарылаған, демек 1 теңге 81 теңге өсіп, қазір бағамы 437 теңге 20 теңге теңесті. Теңге ақш долларына қатысты 4-ші сауда сессиясының қатар нығаюда. ОПЕК елдерінің жиналысының нақты бір уақытының қойылуы шикізат нарығындағы инвесторлардың оптимизмін оятты. Нұрсұлтан уақыты бойынша сағат 4-те шамасында Brent маркасының мұнайды жеткізуге арналған мұнай келісімшартының құны $33.80-ке дейін төмендеді. Бұл өткен шабуыл деңгейіне қарағанда 2% жоғары. Ресей рублі 0,7% өсіп 75 рубль 45 копейкаға теңесті. АҚШ президенті Дональд Трамп: «Егер ОПЕК елдері осындай келісімге келсе, америкалық билік мұнай өндіру көлемін қысқарту мүмкіндігін қарастыратынын мәлімдеді». Ресей тікелей инвестициялар қорының бас директоры Кирилл Дмитриев бақ өкілдеріне Ресей мен Сауд Арабиясының өндіруді қысқарту туралы келісімге өте жақын екенін мәлімдеді. ОПЕК отырса ресми түрде 9 сәуірде австралиялық уақытпен сағат 16:00-ге белгіленді. Сіздермен эфирде болған карантин жағдайында сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.